Жапония кит аулауды қайта жандандырмақ. Халықаралық кит аулау комиссиясының мүшелігінен шығатынын жария еткен мемлекет келер жылдан бастап бұл салада коммерциялық өндірісті жолға қояды деп хабарлайды BBC. Бұл туралы Жапон министрлер кабинетінің бас хатшысы Исихиде Суга мәлімдеді. Комиссия құрамындағы кейбір елдер киттердің саны жеткілікті екендігі туралы ғылыми деректерді мойындамай отыр. Осылайша ымыраға келуге асығар емес. Сондықтан Жапония ұйымнан шығу туралы шешім қабылдады деген. Бас хатшының сөзінше, мемлекет бұл саланы келер жылдан бастап қолға алмақ. Киттерді елдің экономикалық аумағында ғана аулайтын жапондар Антарктика суларына аяқ баспайды. Халықаралық кит аулау комиссиясы киттердің кейбір түрлері түгелдей жойылып кеткендіктен 1986 жылдан бастап теңізде тіршілік ететін осы жануарларды коммерциялық мақсатта аулауға тыйым салды. Осыны алға тосқандар киттердің тек ғылыми мақсатта ауланатынына күдікпен қарай бастады. Киттің еті жапондар үшін дәстүрлі ас саналады. Киодо агенттігінің хабарлауынша, соғыстан кейінгі кезеңде ел тұрғындары кит етін басты тағам ретінде пайдаланды. Әрі мектеп асханаларындағы түскі асқа да қосылды. Өткен ғасырдың 60-шы жылдары жапондар жыл сайын 200 мың тоннаға тарта кит етін жейтін. Бірақ соңғы жылдары бұл етті тұтыну 5 мың тоннаға дейін төмендеді. Жапон үкіметінің бұл әрекетін Австралия билігі сынға алды. Егер қорегімізді өзгертсек, ғаламшардағы климатты жақсарта аламыз ба? Neue Zürcher Zeitung басылымы осы сауалға жауап іздейді. Лейден университетінің ғалымдары 37 елдің тұрғындары дәстүрлі тағамдардан бас тартса, жағдайдың не боларын есептепті. Жүргізілген зерттеулердің көбінде өнеркәсібі дамыған мемлекеттер етті аз жесе, бөлініп шығатын көмірқышқыл газының көлемі азаятыны айтылады. Бұл газ тыңайтқыштарды қолданып, жерді өңдеген кезде бөлінеді. Бұған ұқсас жағдайды Польша, Оңтүстік Корея мен Германиядан байқауға болады. Дегенмен зерттеу кезінде анықталғандай, егер 37 мемлекеттің халқы тамақтану тәртібін өзгертсе, жағдай біртіндеп оңала түседі. Мысалы, CO2 эквиваленті жылына 530 миллион тоннаға азаяды. Сонымен қатар ауыл шаруашылық жерлері 2,8 миллион шаршы шақырымға кемейді. Егер адамдар етті аз жесе, Австралия, Бразилия мен Ақштағы зиянды газдардың бөлінуі айтарлықтай төмендейді, деп жазады автор. Бірақ көптеген елдің ауыл шаруашылығы саласы мал шаруашылығынан түбегейлі бас тарта алмайды. Өйткені халық кальций, B12 дәрумені немесе май қышқылдары секілді азықтық заттардан тарығады. Осының кесірінен қажетті қоректік заттарды таблетка түрінде қолдануға мәжбүр болады. Смартфондар мен әлеуметтік желіні қалай тиімді қолданған дұрыс? Немістің Таге Шпигел басылымының жазуынша, бүгінде бұл мәселеге тіпті силикон алқабындағылар да бас ауыртып жатыр. Смартфонды қолданудың зияны туралы дау биыл жаңа деңгейге дейін көтерілді, деп жазады мақала авторы Оливер Фосс. Мамандар мобильді телефонға тәуелділіктің соңы жақсылықпен тынбасына сенімді. Ал Франция жазда жасы 16-ға толмаған балалардың мектепте телефон ұстауына заңмен тыйым салды. Жүргізілген сауалнамаға сүйенсек, немістердің 86% осы бастаманы қолдайтынын білдіріпті, деп жазады автор. Бір қызығы, бұл құрылғыға қарсы шығушылардың көбі интернет технологиясы саласының өкілдері. Мысалы, Facebook негізін қалағандардың бірі Шон Паркер әлеуметтік желілердің жұмыс өнімділігіне зиянын тигізетінін айтып, балалардың да миына әсер етеріне сенімді. Facebook өзге сервистер секілді адам психикасының осал тұсын өз мүддесіне пайдаланады. Адамның назарын ұстап тұру үшін құйтырқы тәсілдер қолданылады. Бұған мысал ретінде маған ұнайды тетігін айтуға болады. Осыған ұқсас механизмдерді қазір барлық әлеуметтік желілер қолданады, дейді Паркер. Facebook, Instagram және өзге де платформаларда қанша уақыт өткізгенімізді есептеп бақылауға арналған бағдарламалар кеңінен танымал. Марк Цукерберг Фейсбуктегі сіздің уақытыңыз функциясын енгізді. Профессор адамды алаңдататын құрылғыларды шектеу үшін салық салу керектігін ұсынады.